Жасыл экономикаға көшу жөндегі тұжырымдамадағы принциптер бизнес саласы үшін де маңызды. Өткен әлемдегі жасыл бизнес саясатын іскәсіратын компаниялар мен кәсіпорындардың өнімі бәсекеге қабілеттілігімен ерекшеленеді. Олардың қоршаған ортаға тигізер залалды аз. Бүгін Астанада жасыл бизнесті жүргізудің халықаралық стандарттары тақырыбында шеберлік сағаттар өтті. Жиында шетелден арнайы шақыртылған мамандар баяндама жасады. Жасыл экономикаға көшудің халықаралық тәжірибесімен және жасыл бизнесті жүргізу стандарттарымен таныстырды. Сондай-ақ шара барысында Жасыл академия ғылыми білім беру орталығы мен Эскато қоршаған орта даму департамент арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Қазақстан энергияның балама көздерін енгізуде әлем елдерінің тәжірибесіне сүйенуі керек. Мәселен, мен Дания мемлекетінің тәжірибесіне ерекше тоқталғым келеді. Бұл ел 70-ші жылдары жел турбиналарын қолданысқа енгізді. Салаға қомақты қаржы бөлді. Нәтижесінде бұл бастама ел дамуына орасан зор серпін берді.